Ең алдымен 5 жұмыртқаны ағауызы мен сарыуызынан бір-бірінен ажыратып қоямыз. Сарыуызды салатын ыдысымыз міндетті түрде құрғақ әрі таза болуы тиіс. Солай сарыуыз бен ағауызды ажыраттық, енді бисквитті дайындайтын боламыз. Ол үшін сары майға қант қосып, жақсылап миксерлейміз. Осы сары майымызға кішкене сарыуызымызды қосып отырып, тағы да миксерлейтін боламыз. Содан соң онымызға қопсытқышты қосып, жақсылап араластырамыз. Електен өткізіп, осылай барлығын сеуіп шығамыз. Енді жоғарыдан төмен осылай араластырамыз. Миксермен емес, осылай қасықпен немесе күрекшемен араластырған дұрыс. Дайын болған қамырымызды формамызға құйып шығамыз. Қамырымызды қызып тұрған пеште 180 градуста 12 минуттай пісіреміз. Ұзақ ұстауға болмайды, қамырымыз әйтпесе қатты болып кетеді бисквитіміз. Әзірше бисквитіміз дайындалып жатқанша желатин мен суды бір-бірімен араластырып қоямыз. Осылайша 20 минуттай 15 минуттай тұруы тиіс. Біздің желатиніміз ісейді. Сонда біз водяной байнада ұстап, оны ұстатын боламыз. Біздің бисквитіміз дайын болды. Міндетті түрде ағаш таяқшамен тексеріп аламыз. Осындай таяқшамыз құп-құрғақ болып шығуы тиіс. Енді формадан босатып, суытатын боламыз. Бисквитіміз суығанша суфлені дайындайтын боламыз. Ол үшін ең бірінші сары майды жақсылап 2-3 минуттай езіп аламыз. Бізде сары май міндетті түрде бөлме температурасында болу қажет. Енді осы сары майымызға кішкентай мөлшерде сгущенкамызды құйып отырып, жақсылап миксерлейміз. Сгущенканың барын құйып болғаннан соң, біздің суфлеге қосатын кремымыз дайын деген сөз. Біздің жаңа суға салып қойған желатиніміз осылай ісу керек. Енді осы желатинді водяной байнаға қойып, ыстатын боламыз. От кішкене ғана жай шығып тұруы тиіс. Осылай ыстып, оның жаңа клейі түріне дейін ыстатын боламыз. Водяной байнада осылай бірнеше минуттай ұстағаннан кейін осылай су тәріздес болады. Сол кезде отын өшіреміз газдың. Енді осы ыстық суда әзірше қалдырып қоямыз, суып кетпес үшін. Ал әзірше біз ағауыздарды миксерлейміз. Ағауыздарды миксерлейтін біздің венчиктарымыз міндетті түрде таза, әрі құрғақ болуы тиіс. Осы араластырып отырып, арасында қантымызды салып отырып, толықтай миксерлейміз. Міне ағауызымыз осылай шайқалды, ыдысты төңкерген кезде ол ақпауы тиіс. Енді жаңағы ыстық желатинімізді алып, миксерлеп отырып, жанына құятын боламыз. Енді осы массамызды жаңағы сарыуызды массамызға қосып, жақсылап араластырамыз. Енді бисквитімізді формаға саламыз. Мен бисквитті екіге бөліп қойдым. Қаласаңыздар, осылай тұтастай сала берсеңіздер де болады. Мен бірақ екіге бөліп салатын боламын. Ең бірінші астына саламын бисквитті осылай. Содан соң үстіне суфлемді құям. Барығын құймаймын, кішкене ғана қалдырамын. Осылай түзеулейміз. Содан соңғы бисквитімізді қайтадан үстіне салатын боламыз. Осылай түзеулеп, тағы да соңғы суфлемізді құйып жібереміз. Осылай жақсылап түзеулейміз. Енді осы тортымызды холодильнике кемінде 6 сағатқа қоямыз. Ал егер кешке жасасаңыздар, бір түнге қойып қойған жақсы. Сонда біздің тортымыз дайын болды деген сөз. Мен тортты холодильникте 6 сағаттан көп ұстадым. Енді әсемдеуге кірсем. Ол үшін шоколадты водяной байнада ерітіп, үстіне осындай әдемі узорлар жасаймын.
Шын айтайын, торт өте керемет болып шықты. Дәмді болып шықты. Тортта ең бастысы, сіздің қолданған жаңағы сгущенкаңыздың дәміне байланысты. Егер жақсы сапалы дәмді сгущенка алатын болсаңыздар, тортыңыз да осында сол сгущенканың дәмімен бірдей болады. Сондықтан да жақсы дәмді сгущенка алуға тырысыңыздар. Осында жұмсақ болып шығатын дәмді торты бүгін дайындап, и іштеріңізді қуантыңыздар. Сіздермен болған Гүлжанат, менің каналымда өте көп рецепттер болады. Сол себептен жібер алмас үшін тіркеліп қойыларыңызды және де лайк басуларыңызды ұмытпаңыздар.